Ақтаудың ескі шағын ауданындағы пәтерлерде жәндіктерді улағандар көршілеріне зиян келтірді. Кесірінен кеше түнде 5 адам дәрігерлердің көмегіне жүгінген. Бүтін бір үйдің тұрғындарын басқа жерге уақытша көшіруге тура келіпті. Тақырыпты өңірдегі тілші тарқатады. Бұл бір апта ішінде қайталанып отырған екінші жағдай. Оқиға шағын аудандардың бірінде тіркелген. Мұнда да сол көршінің жауапсыздығы. Бірінші қабатта тұратындар пәтерін жәндіктерден тазартамын деп үйін улаған. Салдарынан екінші қабаттағы тұрғындарға зиян келген. Екі ересек адам мен үш бала зардап шегіп, ақ халаттылардың көмегіне жүгініпті. Іс болғаннан кейін қызым ауырып бастаған. Қысқым келетін іші басым айналады деп. Одан учаскеге шақырды. Үйде үш бала бол. Папам Әнім болды. Есепте туалетпен ваннада болған қатты ұстырабадан келген. Тұрғындар көп қабатты үйлерде залалсыздандыру тәртібін қатаң қолға алу керек дейді. Жауапсыздық салдарының ауыр болатынын түсінеді жұрт. Қанша үй осындай жағдайда болып жатыр. Бұл деген сеске барып, бұл үйлер деген адамдары айту керек қой. Ескерту керек, көршілерге ескерту керек. Сонда барлығымыз осындай болып қырыла береміз ғой. Жергілікті сес әкімшілік Bunu bir katan kolga alu gerek. Aydın kundun amanda biz jauda daladan kütpeyimiz. Özümüzün astımızı, özümüzün korşilerin gelip atır. Bizge korşilerimiz eşkanday aytkan da jok. Biz beyhabar oturgan adam biz jawapsızdığı. Adine jawapsızdığı. Her bir adam özüne jawap beru gerek. Ses kaytu gerek. Ses şakır gerek. Koy üge degen. Kim bolu ol tarakan emes. Ol kandalağa jasap tırgan u. At kandalağın u degen ol degen adamdı bildirmey öldüret. Қазір ауруханада 11 жастағы бала жатыр. Басқа екеуі амбулаторлық ем алып үйлеріне жіберілді. Бір үйдің үш баласы келіп түсті. Түскен кезде жалпылары баланың әлсіздіктеріне, бас айналуына және ұйықтай беруіне шағымданып түсті. Түскен кезде бірден кезекші реаниматологтармен, дежурный педиатрмен бірге қаралды балам. Екі бала үйіне жіберілді, яғни 8 жастағы бала және 5 жастағы бала үйіне кетті. Жалпы жағдайлары қанағаттанарлы олардың. Үшіншісі бізде 13 жаста, бізде жатыр, қазір 13 жаста қыз бала. Оның да қазіргі кезде жалпы жағдайы тұрақты, емін алып жатыр. Жағдайына байланысты бүгін или ертең үйге шығарамыз. Пәтер иесі жәндігуін 22-ші шағын аудандағы базардан сатып алған. Лицензиядан өтпеген тауарды ел аумағында сатуға рұқсат жоқ. Сонда дәрілер өңірге қалай жеткізіледі? Олардың саудаға қалай шығатынын зерттейтін уақыт жетті дейді мамандар. Препарат фас. Предназначен. Фас деп аталатын препарат даладағы жәндіктерді улауға арналған, оны тәжірибесі бар қорғаныс құралдарымен қамтылған арнайы мамандар ғана шаша алады. Оны пәтерде пайдалануға мүлдем болмайды. Күкірт құрамы бар түтін тектес дәрі газ бөледі, жоғары көтеріледі. Түтін ортақ құбыр арқылы түгел көршілерге тарайды. Ешқашан қауіпті уды өз бетінше тұтынуға болмайтынын ескертеміз. Естеріңізге сала кетейік, осыдан 5 күн бұрын қандалауынан 2 бала көз жұмған еді. Пәтерінде жәндіктерді залалсыздандырған көрші жоғары қабатта тұратындарға зиян тигізген. Жазира Қуанышбекқызы, Мұқағали Нұрдәулет, Алматы телеарнасы, Ақтау.